қайырлы күн құрметті оқушылар есімім дәурен төлбасы математика пәнінің мұғалімін каналыма қош келдіңіздер бүгінгі өтетін тақырыбымыз бұл функцияның түрленуі яғни функцияның графиктері қалай өзгереді бүгінгі қалай түрленеді бүгінгі тақырыбымыз сол туралы болады егер біздің сабағымызға дайын болсақ әрі пайдалы болса онда сабағымызды бастайық сәттілік тілеп қояйық сонымен оқушылар ең бірінші біздің граф функциямызға тоқталайық бүгінгі тоқталатын функциямыз бұл y тең fx деген біздің функциямыз міні жоғарыға жазым. егер осы функциямызға бір сан яғни плюс m, немесе минус m болса біздің функцияның графигі қалай өзереді, соған тоқталайық сонымен оқушылар мен, мен қызылмен жазам. y тең x, -X, x квадрат деген бізде ол мынандай функция я, бізде осы функция y тең x квадрат деген оқушылар осы функция енді біз бұл функцияға x квадратқа мысалы азайту бір дейтін болсақ біздің функциямыз бір төмен түседі яғни біздің функциямыз қалай болады мен қазір көрсетіп жатырмын осылай өзгереді яғни біздің графигіміз чуть бір түседі ал егер де мен осы y тең x квадратқа мысалы плюс екіні қосатын болсам менің ә, функцияның графигі екі бірлік жоғарға қозғалады оны мен жасылымен көрсетемін яғни мен біздің графигіміз болатын болса осы оқышылар екі бірлік жоғарға не істейді екен жыл жейді екен яғни бүтіп жоғары қарай кетеді иә міне қарай оқушылар не істейді жоғары қарай Де... так сурет идеально болмай қалды так мына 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 осылай оқушылар не істейді екен жоғары қарай кетеді екен жалпы оқушылар сонда біз не түсіндік егер біздің функциямызға бір сан қосылып немесе азайтылып тұратын болса онда біздің функциямыз не көтеріледі не төмен түседі енді екінші егер де қосылатын санымыз бұл функцияның ішінде болса онда қалай өзгереді соған тоқталайық y тең X квадрат деген функциямызды белгілейік ол бізде міні 1 өткен кезде және 2 өткен кезде ол төртке тең тене, міне біздің y тең X квадрат деген біздің функциямыз енді қараңдар оқушылар егерде ә, мына жерге біз мынаны тексерек y мысалы тең ә, Fx -1 бұның мағынасы оқушылар яғни тің орнына x-1-ді қойымыз керек сонда бізде не болады біздің функциямыз оқшылар, егер азайту бір болса ол оң жақа бір бірлік жылжиды яғни біздің функциямыз оқушылар былай өзірет. яғни x азайту бір болса біздің функциямыз бір қадам оңға жылжиды міне осылай ары жалғасады егер біздің функциямыз енді мен басқа түспен көрсетейін егер біздің функциямыз x плюс екі болатын болса онда біз x-тің орнына x плюс 2-нің квадраты болады бұл кезде біздің функциямыз 2 бірлік солға жылжиді. жарай ма әне плюс екі болса бұл солға қарай қанша жылжиді? 2 екі жейді жылжиді екен яғни біздің функциямыз бұлай өзгереді Сонмен бұл функция туралы не түсінді? Егер де x-қа қосылатын болса солға жылжиді, О, азайтылатын болса оңға қарай жылжиды екен иә тағы да бір мысал беріп өте салайық мысалы y-тен минус үштің квадраты қосылған төрт деп алайық бұл кезде біздің функциямыз қалай болады соған бір тоқталып өтейік біздің функциямыз оқшылар, x азайту үш болғандықтан үш бірлік оңға жылжиды өйткені аз, азайту үш деген бұл оңға жылжиды деп айттық яғни біздің функциямыз осылай енді қаран премияны былай тұр иә міне оңға жылжыды енді оқшар біздің функциямыздан кейін плюс 4 болғандықтан бұл 4 бірлік жоғары көтеріледі яғни дәл осы жерден 4 бірлік не екен жоғары қарай көтеріледі екен Мұна шыққан функция бұл y x x 3 үштің квадраты қосу 4 деген бізде оқшылар функция Ауна қанда функция болды бұл X-3 квадрат деген функция болды яғни біз бұл жерден функцияның өзгеруін түсіндік деп ойлаймын яғни біздің функциямызға бір сан қосылып азайтылатын болса қанша қосса сонша қос жоғары көтеріледі қанша азайтылса сонша төмен түседі ал егерде функция X тің ішінде болса ол кезде басқаша екен иә керісінше жұмыс істейді X азайту екі десе бұл оң екі бірлік оңға X қосу бір десе мысалы бір бірлік солға жүреді дегенді білдіреді екен ал егер совместный болатын болса бірінші Ә, жылжытып аламыз оңға немесе солға сосын жоғары төмен немесе айырмашылығы жоқ жоғары төмен одан кейін солға оңға функциямызды жылжыта береміз керемет енді оқшар келесі бөлікке өтейік енді қараңдар функцияның ішінде минус x болса қалай болады бізде мысалы y тең x деген функция берілген ол функция мысалы мынандай функция иә біздің y тең түбір асты икс енді x орнына минус икс қойылған кезде не болады яғни мына функцияның графигі қалай бұл кезде оқушылар x осі бойынша y осі бойынша оқушылар симметриялы болады яғни оқушылар былай кетеді y тең минус түбірасты x функциясы яғни оқушылар біздің функциямызда x-тің алдына минус түсетін болса онда бол, ол функция y осі бойынша симметриялы болады екен жарай келесі функцияны қарастырайық мына жерде Y-тен минус FX функциясы яғни оқушылар де функцияның алдына минус болса ол қалай болады соған тоқталайық Y-тен түбір X деген функциямыз мына тұр иә Мұна мынау бізде Y-тен X деген функция егер бізде минус x алдында тұратын болса онда бұл x осі бойынша симметриялы болады яғни оқшар, функцияның алдында болса x, ә, функцияның алдында болса минус онда бізде x ойсы бойынша симметриялы болады ал x-тің алдында болса y ойсы бойынша симметриялы болады екен Я осыны бізде не болды Қазақты жағдай пайда болды Шарайт! Оқшар, келесі қарастыратын функциямыз ол бізде Y-тен f k, X функциясы егер оқшылар k бірден үлкен болса бұл X бойынша есе K есе қысылады Қарандар оқшылар. Но Y-тен синус функциясы е? Егер егер тің алдындағы сан оң сан болатын болса көріп тұрғанымыздай бұл функция не істеп жатыр бийтіп сығылып атыр көріндер ма қанша есе сығылып жатыр қысылып жатыр екі есе қысылып ал егер x-тің алдындағы сан бірден кіші болса онда бұл функция x ойсе бойынша нестеп жатыр оқушылар созылып жатыр яғни ден бір болатын болса ден бір ұй болса сонда бұл екі есе x бойынша созылып жатыр дегенді білдіреді енді дәл сол бойынша егер де функцияның алдында қа болса онда қалай болады кен соған тоқтылайық егер к бірден үлкен болса бұл K есе созылу Мұны көріп тұрғамызды, но y тең синус функциясы егер синустың функцияның алдында екі болса бұл не істеп жатыр Y бойынша созылып жатыр ал егерде оқшылар k бірден күші болса бұл Y бойынша қысылады, қысылып жатыр яғни игрегі бүйтіп сжиматься ете береді яғни қандай болса бірден кіші болса яғни мысалы үштен бір болатын болса онда бұл үш есе қысылып жатыр деп айтуға болады Мысал, айтып өтейік игрек x квадрат функциясын алайық так сонымен оқушылар y тең x квадрат деген функция ол бізде мынандай бір функция иә міне енді y тең екі квадрат болатын болса бұл кезде оқушылар біздің функциямыз былай болады яғни бұл не болып жатыр бойынша қысылды көрдіңдер ма яғни ол не істеп кетті кішірейіп жатыр иә бойынша ә, енді ә, егерде игрек тең екіден бір квадрат болатын болса онда оқушылар бұл біздің функциямыз былай болады яғни біздің функциямыз былай болады бұл сонда не деген білдіреді x бойынша бұл созылды қанша есе созылды екі есе созылды жарай енді оқшар мынаған қарап бөтек. енді игрек бойынша y 4x квадрат болатын болса біздің функциямыз игрек бойынша не істеп жатыр созылып батыр. ал егерде 4-тен 1x квадрат болатын болса бұл игрек несі бойынша ә, қысылып жатыр қанша есе қысылды төрт есе қысылды оны қайдан білдім мына алдындағы сан бірден кіші болғандықтан бірді төрттен бірге бөлеміз сонда төрт есе төрт шығады яғни төрт есе біздің функция y осі бойынша қысылып жатыр дегенді білдіреді екен жарай ма яғни бұл оқшар осында бір өте маңызды заттардың бірі тағы да қандай мысал берейік бұл түсінікті болу үшін тағы бір мысал берейік чтобы Ә, точносын қойып кететін мысалы y тең түбірасты X деп алайық түбірасты X функциясы ә, егер бұл бізде мынандай функция егер y тең екі түбірасты 2 X болатын болса бұл не болып жатыр X осі бойынша не істейді бұл қысыла бастайды қанша есе қысылады екі есе қыстылады яғни біздің функциямыз не істейді уже осы x бойынша бүйтіп жалпы айтқан кезде чуть кішірейе береді мін егер де икстің алдындағы сан мысалы екіден бір X болатын болса бұл бізде уже созыла бастайды яғни мына оригинал болатын болса біздің функциямыз уже былайынан жоғарға қарап кете береді яғни X ойсы бойынша бұл бізде созыла бастайды а, енді оқшылар ә, Ә, енді келесі егер функция сыртында болатын болса не болады екі түбір аст икс болса біздің функциямыз екі есе созылады былай кетеді ал егерде y тең екіден бір түбір аст икс болса бұл Y, бойынш, y ойсы бойынша не істейді қысылады яғни Y осіне қарайтын болсақ бұл жерде уже Y кішірейіп жатыр деген сөз ғой екі есе қысылып жатыр дегенді білдіреді ошар енді келесі функцияны қарастырайық егер функцияға модуль түссе не болады функцияға модуль түссе оқшылар, яғни теріс сан шықпайды дегенді білдіреді ғой олай болса оқшылар, мына төменгі жақ жоғары қарай симметрично барады яғни біздің оқшылар функциямыз былай болады негізі функциямыз былай келіп былай түсу керек еді ғой бірақ ол симметрично бұлай нестейді? кетеді жарай егер бұл функцияның сыртына модуль түссе ал егерде оқушылар әрбір қа түсетін болса онда не болады білесіңдер оқшылар модулі квадраттағанда квадраттың өзі болады енді бұған байланысты біздің функциямыз бұлай өзірет. негізі біздің функциямыз бұлай болу керек еді кету керек еді бірақ мына жерде x-қа модуль түсіп тұрғандықтан біздің функциямыз өзгереді яғни біздің функциямыз былай барады да x икс емес y ойсы бойынша симметрия жасап кетеді жарайды көріндер ма Мұна бізде оригинал функция көрдік қоя. егер сыртына модуль түсетін болса мына төменгі жағы жоғары жағына симметрична барды міне ал егерде әрбір x-қа модуль түсетін болса онда Y ойсы бойынша симметриялы болады екен Оқшар осы мәселені ескерек, сол кезде біздің есептеріміз оңай шығады Табыр бір мысал лайк. мысалы мына функцияныкін қалай болады иә бір функция болатын болса мысалы бұл x минус дің квадраты толыға шық x квадрат минус 2x плюс 1. егер бұның сыртында модуль болатын болса бұл солай қалады өйткені мынаның астында тұрған бізде функция жоқ ал егерде бұл бұлай тұратын болса онда біздің функциямызде өзгерістер пайда болады яғни бірден кейін ол бізде оқшылар бұлай симметрична болады яғни игрек ойсы бойынша симметрия болады оқушылар бүгінгі тақырыбымыз өте қызықты болды және пайдалы болды деп ойлаймын ә, берілген мәліметтердің барлығын дәптерге жазып орындайық сол кезде жақсы түсінетін боламыз Gelirse sabah da kedisken şey olanlar. Gelirse sabaha deyin.